жұмыста да үйде де сол жақсы адамдардың арқасында өстіп жүрмін ғой. О, мынау не деген алғыс хаттар. Yeah. Осының бәрі сіздікі ғой, иә? Yeah. Сіз елбасымен кездеспісіз ғой. Иә. Yeah. Үйде азаматымыз жоқ болса да білдірмейміз. Мен 2011 жылы Азия ойындарына 15 миллион бөлдім ғой. Қазақстандық фильм бар ғой бізде. Yeah, yeah. Сонда Шайбан Шақтың әйелі сол осын тағып отырады ғой. Олар бір екеуін әрең копия жасап жатқан кезде біз тағы 5-10 түрін шығарып жібереміз. Олар маған жеткенше мен ғарышқа жетемін. Дұрыс айтасың. Олар мен сияқты болу үшін ол 20 жыл артқа шегініп, әдемі болу керек, менен бастау керек. Сәлем достар. Біз бүгін этнограф, өнертанушы Әдемай ұлттық кәдесилар компаниясының президенті Бахаргүл Төлегенқызының үйіне қонаққа келдік. Кәсіпкер болған соң сувенирлік бизнестен басқа осы недвижимость істеймін, осы мен де жақсы айланыстым, удачный магазиндер алдым, жақсы квартиралар алдым. Енді кәсіпкер болған соң сондай істей алу керек та. Батылдықпен. Негізі барлық жетістікке жеткен әлемдегі мировой дейді ғой, миллионерлер көбінесе осы жылжымайтын мүлікпен айналысады. Мен де соны салу арқылы, соны көбейту арқылы. Сондықтан ол жағынан да сіз өзіңіз іскерлігіңізбен, біліміңізбен сол бір. Мынау менің міне қызығып тұрмын, мынау белбеу. Мен де осындай көне жәдігер. Сіз бұлардың бәрін қайдан жинадыңыз? Таза күміс қой, иә? Таза күміс, бәрі таза күміс. 100 жыл болған, ғасыр болған дүние. Ғасыр болған дүние. Бұл сонда әр жерден, Қытайдан, Қазақстаннан жинадыңыз ғой? Орта Азияның заттары бәрі Қазақстандағы. Көп кісілер маған әкеп берді, шамам жеткенше алып қалып отырамын. Енді қазақ болған соң киелі шаңырақтағы домбырамыз тұру керек, киелі нағыз қазақ домбыра деген сияқты. Біздің қамшы, бізде наным сенім ғой, қамшы тұрса бәле жаланы қуады екен деп ойлаймыз. Сосын кел осы. Екі қызым, екеуі осындай дос дружный болсын деп екеуін бір комнатаға әдейі орналастырамын. Бұрынғы үйімде де сөйтетінмін. Психологияда сондай екен. Сондай, иә, бөлек-бөлек үйде алып бере аламыз ғой. Дұрыс айтты. Олар ана эгоист болып өседі екен. Өзіме ғана деп. Қасында бауырымен бір шетінен көріп отырсыздар ғой оқырмандар. Үйлеріңізде екі бала болса да, бөлме болып тұрса да, екі баланы бірге өсіру керек деп. Е, мысалы үшін ана айнаны мен мында қойсам да болады ғой. Бірақ мен тұра салғанда айнаға қарасам бір түрлі. Бахаргүл ханымнан тағы бір лайфхак, жаңа ол кісі айтып кетті. Төсектен тұра салып, айнаны мына жаққа да қойсам болады деп, бірақ мен кішкене алыстау көрдім деген. Адам төсектен тұрып тұрғанда деген қандай дәрежеде тұрады? Сол кезде дереу айнаға қарай қалсаң шошып кетуі мүмкін. Сондықтан кішкене ешіп, өзің айна өте әдемі тұр екен. Сосын мен өзім ойлаймын, енді қазақта да көбінесе айнаны бұрын жауып қойып сөйткен ғой. Сол төсекті айна көріп тұрғаны ыңғайсыз жағдай, иә? Сіз өте бәрін бір ретпен, өте бір керемет немен. Түнде қараңғыда айнаға қарағаннан қорқасың ғой. Осы жерде мен демаламын, жақсы демаламын. Шынымен 5 жылдық қонақ үй секілді екен. Өзіңізге нағыз жақсылықты, жаңағы өзіңізге қолайлы нәрсені жасап алған екенсіз. Сол сөйтіп жақсы демалып, жақсы ұйықтаймын, сосын жұмыстан нәтиже болады. Бір күн, бір түн жақсы ұйықтамасаң ертесінде енді жұмысқа деген құлшынысанша болмайды. Сондықтан мен жақсы демалуым керек. Мына көлігіңізге отырып қызығып отырмын. Ақ боз атыңыз әдемі екен, сәйгүлігіңіз. Бұндай көлік міну үшін айына адам қанша ақша табу керек? Ол көп табыс кей кезде түседі, түскен кезде мен оның бір бөлімін тағы да жылжымайтын мүлікке жұмсаймын. Бір бөлімін жаңа кәдесилік бұйымдарын шығаруға жұмсаймын. Қайырымдылыққа қанша ақшаны аямай бере аласыз? Мен 2011 жылы Азия ойындарына 15 миллион бөлдім ғой. Одан басқа мен ана Алматы қаласындағы әйелдер істері және отбасы жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесімін ғой. Сол әйелдер бірлесіп біз жетімдердің үйіне, қамқорсыз қалған балалар, сосын кейін
жалғыз бастаналар дейміз ғой. Сосын кейін мүгедек балалар, солардыңға көмектестік. Жұмыста да, үйде де сол жақсы адамдардың арқасында өстіп жүрмін ғой. Маған көмектесетіндер, жақсы адамдар кездеседі қасымда. Үнемі сол жақсы адамдар жүрмін. Әдемі де көмектеседі. Кішкене ауырып сырқап қалсам, әдемі де соны істесеш, мынаны істесеш, продуктың бәрін өзі әкеледі. Адам ойлайды, қараңғылыққа ұмтыла берген адам, жаңағы пердесін жауып алып күні бойы ұйықтай беретін адам, сол қараңғылыққа түсіп кететін секілді. Дұрыс айтасың. Ал адам бір нұрға, байлыққа, жақсылыққа, адам былай ашыла берген сайын, жақсы адамдар, жаңа сіз айтып жатсыз, қасыңызға жиналатын секілді, бір өмір өзі бір жолмен алып жүретін секілді. Мен сіздің ойыңыздан, сөзіңізден соны байқап жатырмын да, себебі көп адамдар қазір жаңағы үйіме келген адам алдап кетті, шалдырылып кетті. Әрбір ол жамандық болса да, артында бір жақсылық жатады. Келеді. Әрбір істің қайыры болады деп қазақ бекер айтпаған. Мен өзі бір кішкене қиыншылық болсам, бірақ керісінше оның да жақсылығын көремін. Өзіңіздің жүрегіңіздің түбінде қандай арман бар? Осы орындалмай жүр деген секілді. Айта аласыз ба? Арман көп. Сонда да енді осы брендті енді өміршен қылу менің мақсатым. Сіздің құлаған сәтіңізде не нәрсе сізді алдыға жетеледі? Кім көмектесті? Қалай осындай орасан зор кәсіпті, тіпті музейіңіз бар деп естідік. Бұл деген сіздің тарихта қалатын нәрсе. Ертең біздің ұрпақтарымыз кезінде Бахаргүл апайдың жасап кеткенде бұл деген өте құнды нәрсе. Біздің мысалы ұрпақтарымыз ертең бір Италияның шкафын немесе бір Англияның немесе Қытайдың бір нәрсесін көрсетпей нағыз қазаққа қалатын нәрсе болу керек қой. Бізде болған деп осы нәрсені паш ететін сол рух, сол ой, сол күш сізде бар екен. Соны сіз шын жанашырлықпен айтып берсеңіз. Әр нәрсені бір кішкенеден бастау керек қой. Жоқтан барғып, бірді екеу қылып, екіні төртеу қылып деген сияқты. Отбасында да сондай ғой. Әйелдер осы кішкене бірдемені құрып, дастарханын толтырып отырса, сол үйдің берекесі келеді. Сол сияқты жұмыстың да берекесі сол аздан бастап үлкейттік қой. Енді осы әдемай деген брендті жасадық, әдемай деген компания құрдық. Бәрі көктен аспаннан салбырақ қалған жоқ қой. Оның барлығы міне 20 жылдық еңбек. Кәдесі деген атты біз тұңғыш біз қойғанбыз сувенир дегендің аудармасы не деп. Мен бір каталог шығаратын кезде біздің сувенирлер жиналып қалыпты біраз. Тәуелсіздік монументі, бәйтерек, алтын адам, торсық, шаңырақ, асықтар. Сосын мен оны каталог қып шығарғым келді компанияның. Сол кезде анаған ат қою керек болды. Сувенир деген аудар қою керек болды. Сол кезде Марат Тоқашбаев ағамыз сол кісінің журналистері маған сол каталог жасап берді. Сол кезде сол кісі бірден бұл сувенир дегенді кәдесі деп қою керек деп кәдесі деген терминді біз кіргізген болатынбыз. Сол сумның ішінде есімде әлі көрейін. Орыстың матрешкалары сатылатын, ана Индияның пілдері сатылатын, сол Қытайдың сол бақалары неше түрлі заттар болатын. Сол кезде мен ойладым, енді осындай заттар не үшін біздің Қазақстанда болмасқа. Қазақстанның өзінің наным-сенім заттарын не үшін шығармаймыз. Біздің елдің ұлттықты көрсететін бірегей бұйымдар не үшін болмасқа деген ой келді. Қазіргі шығып жатқан Байтеректің монументі, сосын жаңағы торсықтар, соның бәрі сіздің оймен ең бірінші жасалған. Иә, ең бірінші. Сол кезде мен сол финшуды жасамай, біздің қазақтың дүниесін шығару керек деп ойладым. Ал Бахаргүл ханым, сіздің офисқа мына әдемай кәдесилар компаниясының бір отанына келдік. Керемет. О, мынау не деген алғыс хаттар. Осының бәрі сіздікі ғой, иә? Сіз елбасымен кездесіпсіз ғой? Иә. Бұл қай жылы болған? 2014 жылы көктем шуағында елбасы қабылдаған. Мен сізді іздеп тұрмын. Мен мына алқамды тағып тұрған ғой. Өзіміз жасаған алқам. Сонда елбасы келіп ұстады ғой, бүйтіп алдымнан келіп ұстап, мына дүниені өздерің жасадыңдар ма деді. Сонда иә, өзіміз жасадық десем, осындай дүниелерді көптеп жасауымыз керек. Әсіресе ана шетелдіктерге осыны көрсетуіміз керек. Еңбегің жана берсін, табысты бол деп қолымды алып, иә, өстіп кеткен. Табысты болыңыз. Аса құрметті Нұрсұлтан әбішұлы, мен сіздің шақыруыңызбен ата жұртқа оралғандардың өкілімін.
Ұлттық кәдесілер шығаратын кәсіпорын аштым. Онда 45 адам жұмыс істейді. Жақында сіздің бизнестің дамуы үшін түбегейлі шешім қабылдаған жарлығыңыз біз сияқты кәсіпкерлерге өте үлкен көмек. Сіздің бизнесіңіздің барлығы әшекейлі ме, ұлттық? Е, ұлттық сүйімдерлер, кәдесілер шығарамыз, зергілік бұйымдарда шығарамыз. Керемет, тамаша. Қазір енді барлық жағдай жасап жатырмыз бизнесқа. Тексеруді тоқтатты деп жатырмыз, көрдіңіз бе? Кредит алуға, несие алуға көмек жасап жатырмыз. Осынан қандай болса да, үлкен болсын, кіші болсын, осы іс адамдары көбірек жұмыс істейтін болса, үш адамға болсын, бес адам жұмыс істейтін болса, оның барлығы елге пайдалы. Бахаргүл ханым, көп деген бұйымдарды көріп жатырмын, әрқайсысы бір. Сіздің ойыңыздан шыққан, иә? Бұл дүниенің бәрі идея болып келеді ғой өзім. Дизайнерлер сызған соң қасында тұрып, осыны өндірсем, осыны тираждап шығарсақ, халық сұранысқа ие болатын шығар деген дүниелерді біз жасап шығарамыз. Бір мына орыстарда семейная реликвия деп нечі жатады, бір құндылық, бір атадан балаға беретін, анасы қызына беретін. Енді өте бағалы заттар, сапасы керемет болғасын. Менің ойымша, мысалы, енелер келіндеріне бір келген кезде ары қарай жылжытып бір біздің өз қазақтың дәстүрін жалғастырып осындай нәрсені беруге болады екен. Соны алады, ана құдағи жүзіктерді, тұмарларды, білезіктерді алса, анасы кейін қызына қалтыруға болады. 50 жылдан кейін бұлар тіпті антикварат болатын заттар ғой. Сізде былай ғой, мысалы, копияңыз көп өте. Байқаймын, базарларда сіздің ойыңызды алып, асықтарды жасап жатады. Сіз сол соған көңіліңіз қалай? Мысалы, сізді ол қатты қинап, жаңағы конкуренттермен шаршап, сондай? Жоқ, олар ұзаса бір 2-3 түрін шығарады. Біз 1000 түрін шығардық қой кәдесейдің, 4 түрін. Біз олар 1-2-3 әрін копия жасап жатқан кез, біз тағы 5-10 түрін шығарып жүреміз. Олар маған жеткенше мен ғаршыққа жетемін. Дұрыс айтасың, олар мен сияқты болу үшін 20 жыл артқа шегініп, әдемі болу керек, менен бастау керек. Мына сурет сіздің отбасылық сурет. Отағасы, иә? Е, отағасы, жолдасы. Ол кісі сізбен бір бизнесте істейді ма? Жақсы көмектесті. 17 жыл бірге, әдемі 17 жасқа келгенше бірге болдық қой. Сосын 2017 жылы ол кісі қайтыс болып кетті. Содан азаматтың аты азамат еді, қайтеміз енді. Ондай қиыншылықты да көрдік. Ол сындарымызды да тағы айта жатырмын саған. Сөйтіп, сонда да мойымадық енді істеп жатырмын. Көп маған хат жазып жатады осы Инстаграмда. Жақыныңнан айырылған кезде көбісі депрессияға түсіп кетеді жаңағыдай. Содан қалайсыз өзіңізді, сол моментті, өміріңіздегі сол тағдырды, тағдырдың жаңағындай бір нәрсесі ғой енді сізге басыңызға беріп тұрған. Қалай көтерілдіңіз? Ол да бір сынақ болды рас. Қиын енді ер азаматтың болғанға нешесін, қасында жүрсе жоқтығы білінеді екен. Сонда да енді мойымай, біліндірмей жүрмін ғой. Мына әлгі шешесі жоқ, нақ тірі жетім дейді ғой қыздар. Мен бар білмейді де әкесінің жоқтығын. Әдемі мамаңмен қатынасың қандай? Сырыңды айтасың ба? Әрине. Сөйлесесің ба? Сөйлесеміз. Бәрін айтасың. Бәрін айтасың. Жасыратын нәрсенің қалып қалмай ма? Қандай мама сенің анаң? Қандай ана? Мен үшін ең күшті ана ғой деп. Менің анам ол біріншіден кәсіпкер болғасын. Маған біріншіден мотивация, өте мұқты мотивация. Анаң секілді бол. Сен анаңа жетпей қалдымау деген нелер болмай ма? Мен анама бір анамның шыққан биігіне шығуым керек деп өзіңді іштей қамшылап. Болады, иә. Қорқыныш, менің мамам мықтырақ менен деген комплекс жоқ па? Комплекс емес, қорқыныш та емес, талпыныс. Мамам бір цель сияқты, талпынам соған жетуге тұрсам, енді әлі жаспын. Қай жерде оқисың? Назарбаев университетінде оқиын қазір. Тегін қойы? Иә, иә.
мықты, мықты. Демек, Адемайда, сізден алыс кетпепті. Сіз баланы деген, ақылы оқу дегенге беруді. Қалай қарайсыз? Мектепте? Білмем, соған құлшын бадым ба. Мен бір кезде Нұрордаға түсірекші Адемайда айттым. Бәрі-бір параллионка дейді ғой. Дапанетті сабағына, ағылшынына, сол бәрін төлесек, сол 100 мың теңге еткен. Одан да сол Нұрордаға бересе сақ болмады ма деген кезде Адемінің өзі қарсы шыққан. Үйде болсын, қасымында болсын, сөйтіп әдеттегі школды оқып үйренсін деп. Әдемі солай еттің ғой, неге сөйттің Нұрордаға түспей қойсын дедің? 7-ші сыныпқа дейін әдеттегі музыкальный мектепте оқыдым. Сосын қазақ түрік лицейіне түстім. 11-ші сыныпқа дейін қазақ түрік лицейіне. Өзің сіңіліңді де сен сол 7-ші сыныпқа дейін бірге? Иә, нишқа түсіртеміз, қазақ түрік лицейіне түсіртеміз, көреміз енді. Әдемі, сен анаңның кәсібін ары қарай жалғастырасың ба? Өзің мамандығың қандай? Қандай? Кімге оқып жатсың? Мен қазір университетте экономика факультетінде оқимын. Әрине, болашақта жалғастыру жоспарымда бар. Әдемай компаниясының үлкейту, кеңейту дегендей. Сол қазір сол экономика, бизнес деген сабақтарды үйренгім келеді. Соның теория жағынан кішкене көбірек білгім келеді. Сосын анам мен бірге практиканы енді анам өзі береді. Тамаша. Айжамалдың әпкесі бар. Қандай керемет. Ақылын айтып отырады. Қазір заманауи. Мен де өмір бақи армандайтын. Әпкем болса алдымнан жол көрсететін. Мен де сөйтемін. Ананы былай ки, мынаны былай оқы деп айтатын. Қандай жақсы Айжамалдың енді бағы жанған екен осындай. Әдемі ақылды әпкесі бар. Сіздің өзіңіздің әпкеңіз, сіңілдеріңіз бар ма? Менің ағаларым бар. Үш ағам бар. Жалғыз қызсыз ба? Жалғыз қызбын. Бес ұлдың ішінде жалғыз болып өскенмін. Ең кенжесі болып өскенмін. Ерке қыз болған екенсіз ба? Ерке қыз болғанмын, иә. Еркелігіңіз өмірде сізге көмектесті ма, әлде кедергі болған кездер болған жоқ па? Өзіңіздің. Ерке адамдар бір эгоистер болады ғой жаңағындай. Маған бәрі қарасын, мені бәрі жақсы көрсін деген секілді сондай бір болмады ма? Жоқ. Ерке болсақ та ақылды болдым мен. Ақылды ерке. Ақылды ерке болдым. Өзім жеке өмір сүруді 17 жастан бастап Пекинге оқуға кетіп қалдым ғой. Сосын кейін жеке өмір сүруді үйрендім барлығын. Сондықтан ол еркелік қалды ғой бала кезде сол. Сосын кейін бірақ әкемнің бала жастан еркелетіп отырғаны әлі есімнен кетпеді. Сіздің ата-анаңыз бірге сізбен көшті ма сонда 94 жылдары? Жоқ, мен 98 жыл келді мамам. Сіз ертерек келдіңіз? Иә, мен 94 жыл келдім. Әкем сол Қытайда жүрген кезде менің 14 жасымда қайтыс болған. Сосын мамамды, ағаларымды әкелдім. Содан бері. Ал өзіңіз 94 жылы студент болдыңыз? Иә, студент болып. Мен Пекинде университет бітірген соң осы жерге оқуға келдім ғой, аспирантураға. КАЗУ-ға келіп оқуға түстім. Подкурс оқыдым, орыс тілін үйренейін деп. Сосын орыс тілін үйреніп жүріп, бизнес жасауды бастап кеттім да. Екеуін де параллельный алып жүріп, сосын кейін біреуіне, енді екеуіне де үлгірмедім расында да. Ана биология факультеті оқыдым ғой. Көптеген тәжірибеханаларда микробиология болды, көп уақытым соған кетіп қалатын болды. Ана бизнес жайына қалады, сондықтан екеуінің біреуін таңдау керек деп. Ақырын орыс тілін оқып болғаннан кейін бизнеске көшіп кеттім. Көп дүңгіршектер алып, ішін затқа толтырып, тасып әкеп, сатып, елге көрсетіп деген сияқты сөйтіп жүріп, қаланың ортасынан дүкен алсам деп армандап жүріп, сол дүкен алып сөйтіп бастап кеттім ғой. Сол кезден бастап дүкен алу, үй алу деген сол кезде арман болды да. Сөйтіп енді кішкене күнімнен мен қиыншылық көріп өскен жоқпын. Енді ауқатты семья болды, біздің семьямыз тоже би болмасақ та би түсетін үй болды. Әкем беделді ауданда беделді кісі болды. Анам мұғалым болды 30 жылды. Бүкіл түлектер, бүкіл ауданның халқы мамамның қолынан оқып шықты деп айтуға болады. Сондықтан шешемнің тәрбиесін көріп, әкеміне еркелеп сөйтіп, отбасымыз жақсы отбасында қазақ тәрбиеде өскендіктен отбасының әсері де болды деп ойлаймын осы бизнеске. Сіз қандай келінсіз қайын жұртқа? Қандай келін болдыңыз? Енді жақсы келін болдым деймін. Өйткені шеше көрген томпішер дейді ғой. Анам еріп өтіп отырғаннан кейін
Әр отбасында. Отбасы үлкен бе еді абысындарыңыз? Жоқ, өзі бір әпекесі ғана болды, екеуі ғана болды. Отбасы кішкене, өздері қалада өскен, қаланың жігіті болды. Осы тілді ешкімнен араласпайды. Қайта сен қазақшаға сен үйреттің деп бәрі біледі. Мен танысқан кезімде жолдасым мен ол бір тал қазақша білмейтін. Мен бір тал орысша білмейтін. Қызық қой. Қалай қосылдыңыздар? Қалай сөйлестіңдер дейді. Махаббат дегенде бәрі күледі сол әрінге дейін. Ол сөйлесе алмаймыз. Менің шала бір орысша сөйлеймін, соны түсінеді. Соның ақырында болған қазақшаға үйреттім. Мен орысша үйрендім одан. Орысшаны ең жақсы білемін мен осы шетелден келгендердің ішінде. Енді жолдасыңыз қасыңызда. Жолдасым қасында жақсы біледі, орыс тілін жақсы оқыдым. Бахарлы ханым, сіз 35 адамдай жұмыс істеп дедіңіз қарамағыңызда. Бір адамға орта есеппен қанша айлық төлейсіз? Айлықтары енді әртүрлі. Үлкен білікті мамандар қымбатырақ алады. Мысалы орташа? Орташа 150 мың теңге. Тағы өздерінің бонус дейді, процент дейді. Сондай. Қалай осы қасыңыздағы адамдарыңызды қалай сақтайсыз? Мысалы жібермей, қазір енді конкуренция, мысалы жақсы мамандарды басқалар тартып кетеді деген секілді. Оны қалай ұстап тұрасыз? Олар бәрі әйтеуір апай деп менің төңірегімде жүреді, бәрі мені сыйлап. Сондықтан мен бұл апта менде жібергім келмейді. Осындай бір ортамызда бір жақсы қарым-қатынас болып қалады. Сосын да басқа конкуренцияға кету дегенді де айтып та көрмеген, ойлап та көрмедік тіпті. Осында мынандай жәдігерлер жинаймын ғой мен. Мен жерде де бір деталмен жатырға реставрацияға жасатайын деп. Қаншайымдардың тәжілері ғой. Бұл қай жылы жасалған? 19-шы ғасырдағы. Өзбекстан ба, Түркмен бе, Орта Азияның заттары. Мынан менде басқа түрде бар. Тәжілер, байлардың. Бұны қандай қыз киді екен? Әдемі болды екен, қандай болды екен? Қазақ хандығында кім? Қазақ хандығы фильм бар ғой бізде. Сонда Шайбан Шахтың әйелі сол осын тағы отырады ғой. 15-ші ғасырдан бері келе жатыр деп айтуға болады. Қазақта дүние көп, дәстүр көп. Бүгін сіздермен бірге Әдемай ұлттық кәделік сыйлардың компаниясының басшысы Бахаргүл ханымды келіп сіздермен таныстырдық. Нағыз қазақтың әйелінің көрінісі мен сізден көріп тұрмын. Ұқыптылықты, тиянақтылықты, еңбекті осы тынбай еңбек ету арқылы мына 20 жылдың ішінде бір биікке шығып, өзіңіздің орныңызды тауып, өмірде де, Қазақстанда да бір керемет дүниеге жеткенсіз. Жоқсыз болсын қыздар, өсе берейік, өне берейік, әлем сізбен әдем болсын.